Қарт Каспийдің жағасына қазналы оңтүстіктің ауыл шаруашылығы өнімдер тиелген керуен келіп жетті. Жәрменкеге қойылған азық-түлік нарықтағыдан бірнеше есе арзан бағамен сатылды. Табиғаттың қолайсыздығына байланысты ауыл шаруашылығы кенже дамыған шөлейтті Маңғыстау жұртшылығы үшін бұл үлкен сый болды. Оңтүстік Қазақстан облысының Ақтаудағы мәдени күндер аясында қолөнер бұйымдарының да көрмесі ұйымдастырылды. Аталған шара елбасының өңір аралық қарым-қатынасы дамыту туралы тапсырмасына орай өтіп отыр. Оңтүстіктен арзан әрі табиғи өнімдердің келгенін естіген халықта есеп жоқ. Жәрменкенің қаланың шет жағына орналасқанына қарамастан, қала тұрғындары ертемен осында келген. Жеміс-жидек, көкөніс, ет пен сүт өнімдері, сусындардың бәрі төмен бағамен саудаланды. Ауыл шаруашылығы өнімдерінің сапасы да, бағасы да халықтың көңілінен шығып жатты. Арзан деген соң келіп, мына 350 теңгеден жұмыртқа алып тұрмын, бізде де 250-ден 22 теңгеден бізде. Базардан арзандығы бар екен. Өзіме керек ет алдым, сок алдым, помидор, огурец жинап алдым. Арзан, көп заттан арзан, осындай неменен халықтың жағдайын жасап, өстіп жәрмеңке қылып шығара берсін. 3200 шақырымда жүріп өткен оңтүстік қазақстандық шаруалар 40 тоннадан астам өнім әкелген. Жәрменкеге 20 тонна көкөніс пен жеміс-жидек, 20 тонна мал еті, құс фабрикасының өнімдері және тіл үйірер бал қойылды. Барлық азық-түлік бірер сағатта сатылып кетті. Жердің шалғайлығына байланысты қолда бардың бәрін көтеріп келе алмадық, дейді аймақ басшылары. Біздің мамандарымыз алдын ала зерттеп, қарап, болжамдап алып келген бағаның деңгейі осы қазіргі уақыттағы осы бағадан төмен деңгейде сатылып отыр. Ол әрине шаруалар үшін мүмкін салмақта болар. Қанша дегенмен өздерінің шығарған қыс бойы, жаз бойы өндірген өнімі, төгілген тері, бірақ мына екі елдің арасындағы қарым-қатынас, екі елдің арасындағы татулық, бірлік, ынтымақ, көңіл күй деген нәрсеге ештеңе жетпейді. Оңтүстік Қазақстан облысының Маңғыстаудағы мәдени күндер аясында қолөнер бұйымдары мен құнды жәдігерлердің көрмесі ұйымдастырылды. Меймандар маңғыстаулықтарға жуырда ғана іске қосылған Шымкенттегі кілем фабрикасының өнімдерін сыйға тартты. Түкті кілемнің бірінде бекет ата жерленген жерасты мешіт бейнеленсе, енді бірінде Каспийдің сұлу табиғаты көрініс тапқан. Ал күнгейдің өнерпаз қыз жігіттері әнмен жырдан шашу шашып, көпшіліктің көңілін бір серпілтіп тастады. Гүлмира Әбішева, Ренат Досалиев, Ақтаудан.